Ақтөбе облысында 200 дәрігер жетіспейді. Терапевт, кардиолог, хирург, анестезиолог және реаниматолог мамандар тапшы. Бұл мәселені шешу үшін ауылдай мақтарда жұмыс істегісі келетін жас мамандарға көтерме ақы тағайындалып баспана беріліп жатыр. Толығырақ Ардақ Айбарлы әңгімелейді. Ақнұр Ералы емханада 6 жылдан бері еңбек етеді. Ол мұнда Марат Оспанов атындағы жоғары оқу орнында жалпы тәжірибелік дәрігер мамандығын алған бойда орналасқан. Ақнұр онда мемлекеттік грант бойынша білім алды. Жұмысқа орналасу аса қиындық тудырған жоқ. Ол үшін емханада 2 аптадай тәжірибеден өттім, дейді ол. Ақылат киіп, адамдарға көмектесіп, көмектесіп жүру өзімнің негізгі армандарымның бірі болды. Сол арманымды қуып, оқуға түсіп, қазіргі таңда осы мамандығымның жемісін көріп жатырмын деп нық сеніммен айта аламын. Дәрігер болу жүректілікті, табандылықты қажет ететін жаңа мамандық болып есептеледі. Бұл емханада 35 мың тұрғын тіркелген. Оларға 78 дәрігер, 115 мейірбике қызмет көрсетеді. Мұнда соңғы 3 жылда 20 жас маман жұмысқа орналасты. Сол арқылы маман тапшылығы түбегейлі шешілді, дейді аталған медицина мекемесінің басшылығы. Ал облыс бойынша 200 дәрігер жетіспейді. Хромтаудағы аудандық ауруханаға 12, Мұғалжар ауданына 10, ал Шалқарға 14 жоғары білімді дәрігер қажет. 17 жас маман аудандық ауруханаларға жұмысқа жіберілді. Дәрігер мамандығының беделін арттыру, ауылда мамандарды тарту және ұстап қалу үшін мемлекеттік қолдау шаралары күшейтілді. Мысалы, ауылдық жерге кемінде 5 жыл жұмыс істеуге келген дәрігер бір мезгілде 8,5 миллион теңге төленуі тиіс. Жыл басынан бері өңірдегі медицина мекемелеріне 83 дәрігер жұмысқа орналасты. Соның 3-тен 1 бөлігі жоғары оқу орындарында жергілікті бюджет қаржысына оқып білім алған. Биыл бұл мақсатқа 46 мемлекеттік грант бөлінді. Ардақ Айбарұлы, Наталья Салькова, Айнадин Молдабеков, 24 KZ, Ақтөбе облысынан.